Қарағанды облысында үш бірдей мектептің құрылысы аяқталмай тұр. Республикалық бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінген мектептің құрылысы жоспар бойынша келесі жылы аяқталуы тиіс. Бүгінгі күнге тек Қарағанды қаласындағы мектеп құрылысы ғана басталған. Ал бұл құрылысты жүргізуге комиссиядан өте алмай қалған екінші құрылыстық компания сотта өзінің құқығын дәлелдеумен дау туғызып отыр. Теміртау мен Саршағандағы екі мектептің тіпті іргетасы да қаланбаған. Өйткені комиссия барлық мердігерді ғимаратты тұрғызуға лайық демес деп бағалаған. Ал мердігерлер конкурстық комиссияның бұл шешімімен келіспей сотқа жүгінді. Много коллекционных требований, там конкурсная комиссия решила, что... Конкурстық комиссия құрылыстық жұмыстарға жұмылдырылған арнайы техниканың сапасы төмен екендігін анықтады. Нысанды тапсыру мерзімі келесі жыл. Биыл жүретін құрылыстық жұмыстар осы себептен қиындық туғызады. Дегенмен мектептер белгіленген уақытта тапсырылады деген жоспар бар.